Өте қуаныштымын сіздерді көргеніме. Осы жердің барлығын көріп отырмын. Өте қуаныштымын. Енді біз Құдайға келгесін Құдай бізді таңдап алған үшін. Бірақ та өмірімізде неше түрлі жағдайлар болып қалады. Кім денсаулық кішкене қалай айтшы? Сыр береді. Сыр береді. Сыр береді. Сыр береді. Кім табысқа жеткісі келеді деген сияқты. Сол неше түрлі өте өзімізге дегенде маңызды жағдайлар болып қалады. Жұрт қарағанда мүмкін ойлай шығар, бұнікі кішкентай деген сияқты. Бұнікі жай, менікін айша шіркін-ай деп. Но Құдайдың алдында бәріміз біріміз. Өйткені біз Құдайдың балаларымыз. Үйде бір бала болсын, 10 бала болсын, бәрісінің ата-анасы жақсы көреді. Сонда да біз 8 бала болдық үйде. Ойлайтынбыз осы ана кіші сары баланы жақсы көреді. Мен қара бала деп айтады. Мен келімтеді деген сияқты ой болады. Но бірақ та біз қиыншылыққа түскенде, ауырғанда әкеміз, әжеміз, шешеміз қасымыздан шықпайтын. Бәрімізді бірдей жақсы көреді. Әсіресе кішкене сынып қалған балаға өз сүйіспеншілігін білдіреді. Құдай да керемет, мейірімді, шексіз Құдай. Мына Иеремия жазған кітапта 33-ші тарауында бірінші аяттан бастап оқиық. Иеремия әлі де қарауылдар ауласында отырған кезде жаратқан ие оған екінші рет сөзін арнап былай деді: жерді жаратып, оған пішін беріп, орнықтырған Құдай менің, есімін жаратқан ие. Мынаны да нық айтамын: маған сыйынып нәжат ет, жауап беремін. Сен білмейтін ұлы да құпия жайттарды білдіремін дейді. Мына 3-ші аятында жазылған: маған сыйынып нәжат ет, жауап беремін. Сен білмейтінді ұлы да құпия жайттарды білдіремін дейді. 3 маңызды сөз бар мұнда айтқан адамға. Иеремия тұтқында отыр. Жаулар қоршап алды қаланы. Айтқан Құдай Иеремия айтқан сөз арқылы халық, ел құлақ салған жоқ. Өзіндегіні істеді. Сонда Құдайды жалпанып, жылап, мінәжат еткен Иеремияға Құдай осындай сөз берді. Біз мүмкін қазір біреуміз қиыншылықта жүрген шығармыз, біреуміз неше түрлі жағдайлар бар ғой өмір болғасын енді. Жер бетінде жүргесін. Сондықтан Құдайдың мына сөзі бізге сүйеніш бір тірек болады. Құдайдың сөзі. Маған сиынып мінәжат етті. Маған сиынып мінәжат етті. Маған сиынып үмітімді атқармаған дейді. Мінәжат етті. Сонда Құдайға мінәжат еткен мен өз туралы айтсам, бір да дұғам жай қалған жоқ. Құдай жауап берді. Отрицательный результат тоже результат дейді ғой. Жауап бермесе, значит, ол менің өміріме, менің жаныма да қазіргі керек жоқ нәрсе. Мысалы, мүмкін үлкен байлық берсе, мен Құдайдан айтып кетемін, Құдай маған неге керек жоқ дейді. Мысалы, талай сөз естідік қой сондай жағдайлар бар адамдардың. Или нақыл сөздер жауып тұр ғой 30-ші тарауда. Екі зат сенен сұрайын дейді. Маған байлық пен кедейлікті, жоқшылықты берме дейді. Бай болсын, сенен
құдай маған не керек деп айтамын дейді. Жоқшылықта жүрсем, таршылықта жүрсем, кедей болсам ұрлыққа шабамын дейді. Содан мен құдай сақтай көр, жер бетінде жүрген дейді. Сол құдайымыз мінәжат етсек, ол бізді естиді. Екіншіден сөзі жауап беремін дейді. Сен мінәжат етсек, құдайға табынсақ, құдайды іздесек, құдай табылады. Біздің сұрағымызға жауап береді. Үшіншісі, сен білмейтін ұлы да құпия жайттарыңды білдіремін дейді. Сен білмейтін, мен білмейтін, менің ойыма келмейтінді құдай артық мен молымен береді. Мен ойлаймын, мысалы, Илиш пайғамбардың уақытында бір оқыдық қой, 4-ші патшалықта, 4-ші тарауында 1-7 аятта сол оқиға жазылған. Бір жесір әйел 2 баласымен қалған, мүмкін күйеуі қызметкер болатын, өйткені үйінде азынша май қалған. Сол құдайдың алдында жүрген, енді ажал келгесін қайтыс болған ғой. Біртала 2 қарыз болып қалып, сол борыш берген кісі 2 баласын құлдыққа алып, сол енді пайғамбарға келген ғой, осындай сияқты. Мұнда пайғамбар ол оймен келген, мен қарыздан кредитіме құтқарылайын депті, сол бір оймен келген, балаларымды құлдықтан сақтаймын. Сонда Илишеге айтады, не бар деген, кішкене май, азғантай май қалған, сол бүкіл ыдыстарын толтыр, ыдыс жетпесе көршілерінен ал депті. Сол ыдыстарды толтырды, сосын оны сатып, борышынан құтыл деді. Қалғанын өзінде өмір сүресін, балаларында өмір сүреді деген. Сондықтан әйелдің ойы болған борышынан құтқару үшін, бірақ құдай оның артығымен берген. Ол ойына келмеген. Даже армандамаған ол. Құдай борышынан құтқарып, және күн көретін жағдайға жеткізді. Сондай киелі кітапта оқысақ, сондай оқиға көп. Адам баласының ойына келмеген. Мысалы, Рутты білеміз ғой, көбіміз оқыдық, кітабы бар. Ол Израиль халқынан емес, құдайды білмейтін халықтың. Енді еліне қайтып келгеннен кейін жоқшылықта жүргенде, күйеуінен айырылды, қайтыс болды. Енесімен қайтып келді. Енді күн көру үшін егін жинап жатқанда қалған бидайды теріп аламын деп, соны ойлаған, тамақ болсын деп. Бірақ та Құдай оған артығымен берді. Оқысақ мысалы, Өшін сол елге келген, сонда жердің иесі айтады, сен жұмыскерлеріне қумаңдар, жер жатқанды алып, сосын оған оның артығымен беріңіз дейді. Соған сенің құдайын, менің де құдайым болсын деп енесіне айтқанда, кет дегенде, мені таста, мен енді осындай қайғыда жүрмін дегенде. Жоқ, мен тастамай, сенен бірге болады, сенің құдайың, менің де құдайым болады деген. Сонда Алла Тағала оған артығымен берді. Сондай тамағда тоқ болды, кейіннен тұрмысқа шықты кісіге де ойламағанда.
қай жесір әйелге ойына келеді, мен сондай дәрежеге жетемін дейді. Сосын ол кісі Рут кімнің Иса Машықтың шежіресінде бар. Одан Дауыт пайғамбардың, Дауыт патшаның қалай әжесі болды да, үлкен әжесі, прабабушка. Содан Иса Машық туды. Көрдіңіздер ме, қандай неге дәрежеге Құдай жеткізді. Бір сөз үшін де, бір шешімге келді, сенің Құдайың менің Құдайым болды. Сол Құдайға сенгендіктен, үмітін Құдайға артқаннан Құдай сондайға жеткізді. Мысалы, бір бизнесмен болыпты енді, біз енді осы Нұр-Сұлтанда, Астанада тұрғандықтан білеміз қалай. Үй салып жатыр да, қалай жерге талас болып жатыр деген сияқты. Кім қолы жетті, кімнің қолы жетпеді. Сол кісі енді бір жер сатылыпты. Онда жолдастар айтады, айтыпты маған, мына жер өте жақсы, ертең андай бизнес-центр саласын, торговый дом саласын деген сияқты. Байысын, сол жерді ал деп. Бәрі жағдайлар бәрі соған келіп тұр екен. Бірақ адам көнімді болады ғой, бірдеме былай қарсы болатындай жүрміші, сезім болады. Сондай жағдай жүргенде Құдайғадан сүйініп мінәжат етіп сұрапты. Құдай айтты, ол жерді алма деп. Кейіннен басқа кісі алған, сосын ана тексерсе, ана жер қалай сай болыпты. Оның үстінде ештеңе құрылыс жасауға болмайды. Сондай егінде себуге болмайды, ештемеге жарамайтын жер еді. Сондайдан Құдай сақтады. Кейіннен бір қымбатты қағаздар болады ғой, акция дейтін. Сол ойлапты, алайын ба алмайын деп екі ойлы жүргенде Құдайдан нәрсетті, Құдай айтты, қазір алмай-ақ қойып тұрады деп. Сосын тоқтап, басқамен айналысқан ғой. Біраздан кейін Құдайдан сұрай берген ғой. Құдай айтты, енді уақыты келді алды. Ана қағаздың құны түсіп қалып, соны сатып алған, кейіннен біраздан кейін сол қағаздың құны қайтадан өскен. Сөйтіп байып кеткен ана кісі. Сол жай кісі болмаған, Құдайдың қызметшісі болған, қызмет істеген Құдай. Сол Құдай әрқашанда біздің жағдайымызды сұрақ түйек жоқ Құдайға. Не сұрасақ та Құдай береді. Бірақ біз ешқашанда шаршамауымыз керек. Кімге Құдайдың өз уақыты бар. Кімге біреуге жауапты сұрау береді да, қолма-қол. Біреу күтеді, оған біздің сеніміміз өсу керек. Біз өзіміз сөз арқылы Құдайды іздеп, Құдайды тауымыз керек. Мінәжат етсек, Құдайдың алдында Құдай бізге әрқашанда өз жауабын береді. Біз ойламаған мақсатқа, біз ойламаған жоспарға жеткізеді. Құдай бізге өзінің киелі рухы арқылы айтады, сөйлейді. Соның киелі рухы арқылы бізге көмегін тигізеді. Сондықтан қай жерде жүрсек те, қандай жағдайда болсақ та, әрқашанда Құдайға сеніп жүретін болайық. Құдай өз сөзінде тұратын, бізге жауап беретін Құдай. Ол ешқашанда өзгермейді. Еврейлерге жазған хатта 6-шы тарауында жазылған 18-ші ая. Осылайша біз бұл екі мызғымас негізгі Құдайдың уәдесіне мен айтын сүйеніп дейді. Олардың зор күш жігерін аламыз. Себебі Құдайдың өтірік айтуды еш мүмкін емес қой. Бізге ұсынылған осы үміттің күндері үзбей одан пана таптық. Ол үмітіміздің берік зәкір сияқты жанымыздың сенімді сүйеніші. Ол көктегі киелі үйдің ішіндегі шымылдықтың арт жағында Құдайдың өзімен бекітілген еді. Сол жерге Исаның өзі кіріп, осы арқылы
бізге де сонда кіруге жол ашты. Себебі Иса Мәлік Сәліктің сияқты тағайындалған мәңгілік бас діни қызметкері дейді. Иса Масих арқылы біз Құдайға жақындаламыз. Иса Масих арқылы. Өйткені біз үшін Иса Масих құрбандыққа барды. Бізді ақтау үшін кеше біз жанұяда кеңесіп отырғанда сонда жайдан де бір сөз шығып кетті. Бір кісі айтады, әйелге айтады, мен ашуланып жүргенде күйеуімді қызғанып бармама үйдің несін 5-6 қазын мойнын жұлып нетін алып кетті, ұрлап кетті. Соны неге барып сатып тәкемде сол кезде 90 жылдары. Сонда менде былай есіме түсті. Өзім былай енді ұрлық жасаған жоқпын өз бетімнен. Бірақ біреуге еріп қалай қорқақ болмау үшін оған көзінше жасадым. Сол Құдай кешірсін, кешірді деп сенен ақтау деп. Өзімізше ойлаймыз, біз жақсымыз, біз андаймыз, мұндаймыз деп та, бірақ кейбір есімізге түсіреді. Бір кісі отырып, біздің айтқанымызды енді естіп отырып, жылап жүреді. Менің әкем жай жұмыскер болған дейді. Өмірі ұрлық жасалған. Жылқы асырауға, мысалы, қара мал асырауға күш жетпеген, бірақ үйде ет болсын деп ешкі асыраған дейді. Біз бала кезімізде ойлайтынбыз, ешкіні бағу қиын ғой, енді қыдырып кетеді, қашып кетеді, үйдің төбесіне дейін мініп кетеді. Мен туғанда, кстати, ешкі асыраған дейді. Бірақ әкеміз 1-2 жылдан кейін жоқ көреді. Bir ешкі асыраған содан де 2 жыл қыстаған болмайды. Сол кісі жылап жүрді есіне түсіп. Өйткені былай бүкіл халық, жұрт дейді, сол заман сондай болды ғой енді. Былай сөз шығып кетті, біз халықтан ұрламаймыз, жұрттан, үкіметтен аламыз. Ұрламаймыз демейді, аламыз дейді. Сол үкіметтен ештеңе алған жоқ, сол енді біздің жағдайымызды ойлап, барын жұмсап, бізді жеткізді, оқытты деп, сондай жылап жүрді есіне. Сол Құдай жұбаныш, біз бәріміз мінәжат еттік, Құдайдың кешірім сұрадық, өзіміз жасаған күнә, аталарымыз, әкелеріміз жасаған күнәлар үшін, ұрлық жасаған үшін. Өйткені сол арқылы біліп істедім, білмей істедім, адамның өміріне қарғысы келеді, сосын қайдан жоқсылық келді деп ойлаймыз. Бір жерге келсе, 2 жерден шығып кетеді деген сияқты. Сондай болды. Бірақ та Құдаймен жүргенде, Құдайдан біз сұрасақ, жоспарын қандай осы жағдайға, осы ойға дегенде, Құдай өз ақылын береді бізге. Бізді тек құр қол қалдырмайды. Ол бізге өмір береді. Мен жазылған Құдай өтірік айтпайды, айтқан сөзінен қайтпайды. 2 Тимотейге жазған 2 тарау 13 аятында жазылған. Сендерден біздің естіген Құдай сөзін адамның емес Құдайдың хабары ретінде шындығында да бұл солай қабылдағандардың үшін біз оған үнемі ризашылығымызды білдіреміз. Қазір бұл хабар оған сенетін сендерге күшті әсер етіп жатыр. Себебі сендер бауырластар Құдайдың Иса Масихке сенетін яһудилықтағы қауымдарына ұқсайсыңдар дейді. Олар яһуди діндарларының қандай азап шексе, сендер өз
жерлестерінен сондай азап шектіңдер дейді. Яхуди діндарларын тіпті иеміз Иса және пайғамбарды өлтіріп, бізді де қуып шыққан еді. Олар Құдайға ұнамайды, әрі барлық адамдарға қастық танытады. Себебі олар біздің басқа ұлттарға ізгі хабарды жариялап, құтқару әкелуімізге кедергі жасай береді дейді. Осылай олар күнәларын күнге көбейтіп келе жатыр. Содан Құдайдың қаһары төбелерінен төніп тұр дейді. Сонда бір келді, бірақ біз өз өмірімізбен жүрсек, істеген ісіміз арқылы, айтқан сөзіміз арқылы Құдайды елге танытамыз. Қасымыздағы жолдастарымызға, туған туысқандарымызға Құдай әрқашанда сенім артқанында, сенім артқан кісіге, жүрекке жанған өз мейірімін, өз сүйіспеншілігін көрсетеді. Сондықтан біз қай жерде жүрсек те, қандай жағдайда болсақ та, қиыншылықта жүрсек, адамның өзінің қиыншылығы бар дейді ғой, өзіне көрінеді дейді. Сондықтан шаршамай, шалдықпай, әрқашанда үмітіміз Құдайда болсын. Енді сеніміміз кейде жер кетеді ғой ма? Қалдықтан селтінген сияқты. Сондықтан ондай болмау үшін әрқашанда біз мына Құдайдың сөзін оқып, неше түрлі өмірлер, тағдырлар жазылған осы кітапта. Сонда біз көреміз, Құдай әрқашанда өз уақытында келіп, өз көмегін көрсеткен. Сондықтан ауырсақ та, таршылықта болсақ та, шаршамай Құдайдан әрқашанда үмітімізді үзбей мінәжат ете берейік. Расында Құдай өз уақытында, бізге керек уақытында, біз дайын болған кезде, жүрегіміз дайын болған кезде, сеніміз өскен кезде Құдай береді. Соған дала қалдырмай, оған ие болатындай. Жақсы ма? Сол бәрімізге Құдай жар болсын. Кішкене сөз берді Құдай. Біз бұл сөзді ұмытпай, ой жүгірте берейік. Жақсы ма? Кейде шаршап қалатын уақыт болса, есімізде болсын. Құдай ешқашанда шаршамайды, әрқашанда көндер жауап тұр ғой, 24/7/24. Құдай әрқашанда бізді естиді, күтеді бізді. Құдай бізді сүйеді. Сол Құдайдың мейірімі, сүйіспеншілігі шексіз. Бүкіл әлемді жаратқан Құдай. Айтып отыр ғой, Иеремияға. Бүкіл әлемді жараттым, мен тірі Құдай, мен тәңірмін деп ашылған. Сол Құдай біздің Құдайымыз, Иса Масих. Соған тәубе етейік. Ол жаратқан ең құдіретті күш Құдайымыз, рахмет саған, алғыс саған сөзің үшін. Бізді өз халқым деп таңдап алдың. Әрқашанда бізді естисің. Мыңдаған пәледен бізді сақтадың, қорғадың. Денімізге саулық бердің, жаратқан ең, рахмет саған. Біз ештеңеден тартпаймыз, өйткені сен біздің Құдайымызсың. Бүкіл әлемді жаратқан Құдай, мейірімді Құдай, сүйіспеншілігіңді Құдай, рахмет саған. Әрқашанда бізбен бірге болу көр. Бізге күш-қуат беру көр. Бізге ақылшы болу көр, киелі рух арқылы жаратқан. Рахмет саған. Бүкіл өмірімізді сенің қолыңа тапсырамыз. Өйткені тек қана саған сенеміз.